Майдандағы женіске тыл еңбеккерлерінде қосқан өлесі зор. Күн өткен сайын осы санаттағы азаматтардың да қатары сиреп барады. Көзі тірісінде оларға құрмет көрсетіп, қолдау білдіру ұрпақтың парызы. Ұлытан соғысындағы женіс мерекесі қарсаңында ЕС-164-ті 3 түзету мекемесінің қызметкерлері тыл еңбеккерлері тұратын үйдің ауласына сенбілік жасауда. Карым Сетович көшесіндегі мына екі қабатты үйдің қасбеті көмескі тартып, аздап сылағы түскен. Маңайында еңкі ағаштары қаулап өсіп тұр. Ол бірінші қабаттағы терезелерге күн шуағының түсуіне кедергісін келтіруде. Баспананың тұрғыны Леонид Яковлев осы мәселемен жақында ЕС-164-3 түзету мекемесінің басшылығына хабарласып, үй жанында сенбілік жасап беруін өтініпті. Қарияның аталмыш мекемеден көмек сұрауы тегін емес. Қарт кезінде ерлер колониясында 12 жыл жұмыс істеп, сол жерде зейнетке шыққан екен. Мұндай еңбек ардагерлері біздің мекемеде өткен жұма күні 8 адам болған. Осы қазір міне бүгінгі таңда 6 адам қалды. Ол күннен күнгі бір кәрі адамдар болғандықтан қайтып атыр. Леонид Михайловичтан басқа тағы біздің еңбек ардагерлері бар. Сол кісілерге өткен сенбі күні сенбілік жасап, үйінің алдын жинап, ауласын тазартып едік. Ауланы жинау жұмыстарына ЕС-164-3 түзету мекемесінің 8 қызметкерімен 2 бірлік техника тартылды. Жұмысшылар азғана уақыттың ішінде ауладағы ағаштарды шауып, маңайды тап-тұйнақтай етті. Үйдің жанындағы тазалықты көріп, тыл еңбеккері Леонид Яковлев бір марқайып қалды. Хорошо, что не забывают нас. ЕС-164-3 түзету мекемесінің қызметкерлері ағаштарды шоуып үйдің сыртын әктеп бермекші. Бұл мен үшін үлкен көмек. Мекемен басшылығына алғысымды айтамын, қарттарды мұтпайды. Менің ұлым мен қызым бар, олардың өздері зейнеткер. Сол себепті бізге қол ұшын бере алмайды. Бір немерем бар, ол Ресейде тұрады. Леонид Яковлев тыл еңбеккері. Екінші дүниежүзілік соғыс басталғанда оның жасы 12-де болған. Сол кезде бала болса да жылқы бағып автокөлік жүргізген. В армию меня призвали в 47 году. Ер жетісімен 1947 жылы әскер қатарын алындым. Отан алдындағы міндетімді Белоруссия елінде өтедім. Әскерде лейтенант шенін алып, бүтін бір взводты басқардым. 70-ші жылдары елге оралып, 12 жыл ерлер колониясы бастығының орынбасары болдым. Сол жерден зейнетке шықтым. Қарт зұлмат соғыстың болғанын қаламайды. Жастарға үлкен сенім артады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.